Атауы Нұрсұлтан Назарбаев даңғылы деп ауыстырылған бұрынғы бейбітшілік гүлзары мен Төлеев көшелерінің тұрғындары құжат мәселесінде қиындықтар туындамай ма деп алаңдаулы. Алдымен қай құжатты жаңартқан дұрыс, қандай талаптарды орындау қажет, тілші біліп көрді. Редакциямызға хабарласқан тұрғындар бейбітшілік даңғылы мен Төлеев көшелерінің атаулары ауысқанына 2 айдың жүзі болса да, әлі күнге тиісті мекемелер құжат ауыстыру турасында ақпарат таратпағанын айтуда. Тұрғындар бұл мәселеде қиындықтар туындап, шығында шыға ма деп алаңдаулы. Кішкене мындай бір қиыншылық туғызатын шығар, енді құжаттар ауыстырған енді әрбір үйдің жағдайы әртүрлі дегендей, документация ауыстыру оңай емес, енді сонда оның біріншіден уақыт, екіншіден ақшалай да енді оңай емес шығар. Біршама қиындық тудыруы мүмкін, қаражат жағынан құжаттарды, яғни барлығын рәсімдеу ол көптеген қаржыны талап етеді. Өте көп ақша кетеді деп ойлаймын, сол ақшаның орнына халыққа көмектесу керек деп ойлаймын. Алайда мамандар тұрғындарға ыңғайсыздық тудыратын жайттардың орын алмайтындығына сендіруде. Барлығы электронды түрде өрбиді. Қажетті анықтамалар мен құжаттарды алған уақытта мекенжайлық анықтамаңызда көшеңіздің жаңа атауы жазылатын болады. Нет, не надо прям бежать. Ешқайда барып құжат өзгертудің қажеті жоқ. Өздеріңіз білетіндей, бүгінгі күні қызметтердің барлығы электронды түрде жүргізіледі. Сол себепті тек базада өзгерістер енгізіледі. Барлық мемлекеттік мекемелердің арасында байланыс орнаған, сондықтан қиындықтар туындамайды. Бір айта кетерлік жайт, бейбітшілік гүлзары көшесімен қосылғандықтан бұрынғы Төлеев көшесінде үйлердің реттік нөмірлері де өзгертіледі. Аян Алматұлы, Берік Қошанов, Наталья Зайцева, 5-арна.